Сосын қарашы мен сары киім киіп алғанмын. Сен де сары киім киіп келесің. Күн шықты ма? Иә, өйткені сен менің күнімсің ғой жаным. Сап сары күнімсің, иә? Күшті. Қара, ананы қара. Бұл деген камера ғой. Бағдарлама басталып кетті ғой онда. Солай емес пе? Амандасамыз ба? Сәлем! Иә, эфирде қандай шоу? Тай-тай шоу басталды! Елу сегіз, елу тоғыз, алпыс, алпыс бір! Бәрекелді! Жарайсың қызым! Сен маған бір минут, бір секундтың ішінде жетіп алдың. Ал бөбектер болса, олар жолдағы ойыншықтарға алаңдап қалады. Енді келесі жолы, олар мүмкін үлгеріп келетін шығар. Қанекей, барлығымызда көрейік. Бірінші кезеңнің шарттары. Бұл кезеңде еңбектейтін балалар жарысқа түседі. Олар міне мынадай үйшіктерде отырады. Ал аналары оларды мәреде күтеді. Балақай небары 2 минуттың ішінде жолдағы кедергілерге қарамастан анасына еңбектеп жетуі тиіс. Еңлік Әлімбақыт 330 күн бұрын дүниеге келген әкесінің Балғаймаға, анасының көмекшісі, әжесінің Еркетайы. Еңлік басала салысымен жылап бастады ойында. Ал жылдыз анасы болса қазір мәреде күтіп отыр. Ой, еңлік тұрып жүріп кетті. Ой, шарты бұзылды. Еңлік еңбектеп жету керек. Міне, анасын көрді басты ештеңеге де көңілін бөлмей. Қазір анасына қарай ұмтылып келеді. Ай-ай-ай, қазір міне анасы билеп шақырады, үйінде билеп, билеп шақыратын болып тұр ғой. Жоқ, қазір еңлік бізде жүріп кетті. Бұл жүретіндердің емес, бұл тәй-тәйлап еңбектейтіндердің жарысы. Сондықтан ойын шарты бұзылды, басы анасына жетті, бірақ ойын шарты бұзылды. Өскен Әділбек дүниеге 210 күн бұрын келген. Өскен өте әдепті жігіт, көп күлмейді, ботқа жегенді жақсы көреді. Ал Өскен, Өскен Өскенде үлкен жігіт болады. Міне, Өскен, Өскен, анар-анасы қазір барынша Өскеннің көңілін өзіне қарай бұрғысы келеді, бірақ жан-жағына қарап Өскеннің көңілі жан-жағындағы ойыншықтарда. Алғашқы қадамдарыңды жасай ғой, қанекей. Өскен, алға қарай ұмтыла ғой, сені жанкүйерлерің барлығы да күтуде. Қазір жүріп кету керек, сонда біз мәреге жете ботысты алатын боламыз. Қанекей, Өскен, міне қоянда билейді, барлығы да шақырады. Өскен міне ақырындап қана алға қарай ұмтылды. Алға қарай ақырын болса да қадам басып келеді. Міне жанкүйерлерін көріп отырмыз Өскеннің. Басысы ұмтылыс. Бағанадан бері міне 1 метр жерді еңсерді. Алда 14 метр жер бар. Бірақ уақыт өзінің дегенін жасауда қазір. Қане, міне біздің Өскеннің жүрісі барған сайын ширап, жақсы келе жатыр, ештеңеге көңіл бөлмейді, ойыншыққа да қарамайды, жан-жағына да қарамайды, анасына келеді, бірақ, міне, пілді Өскен жығып алды, дегенмен ойыншықтың арбауына түсті, пілді жыққандар бірен саран, батыр екен біздің Өскен. Өскен, сенде 5 секунд уақыт бар. 4, 3, 2, 4. Ай-ай-ай-ай-ай. Өкінішке орай Өскен мәреге дейін жете алмады.
анасы өкінеді әрине. Бекболат Назарбек 300 күн бұрын дүниеге келген. Бекболат Тілеухандай болсын деп ұрындап қойған. Жігіттердің сұлтаны допқа құмар. Ал Бекболат, күлдірді күлдір күстетіп күреңдің мермекенсің. Қане, мәреге жетер мекенсің, мәрелер танаң сені мәрелекті, қане. Бекболат дикте беркілеті танаса. Қазір алдым кесе көрденен кесіп жүрген мұна бір қойызға. Көңіл ауып тұр қазір. Бекболат жоқ сол. Қойыздың арбауына түсіп болық қазір. Жарық шамдарға, жан жағындағы ойыншықтарға, жан жағындағы қоян мен күшікке пандаға барлығына жалтақтап қарайды, басса анасын емес. Ойынның шарты анаңа дейін жету болатын, Бекболат. Қане, тай-тайлай ғой. Сенің тең жарты уақытың өтті, Бекболат. Енді қойыз емес, енді пілді ойыншық етіп қазір ойнайды. Ал уақыт сырғып өтіп жатыр. Анасы барын салат жанкүйерлерде қазір айғайға бас, Бекболат, Бекболат деп айғайлап жатыр. Бекболат ешкімді де естімейді. Мына пойыз осылай жатса дұрыс болады деп қазір жанына жатқызып қойып, екке бүктеп тастады пойызда. Міне жандағы анасының жанындағы кішкентай бүлдіршінді көріп отырмыз. Бекболат демес, мені шақырыңызшы дейді. Бекболаттың уақыты өтіп жатыр. Міне қанша ботақаным деп қолын созып көрініп отырса да мүлдем назар аудармады қазір. Бекболат осымен ойын аяқталды. Өкінішке орай Бекболат та мәреге дейін жете алмады. Ерасыл Махмұт дүниеге 300 күн бұрын келген. Ерасылдың атын қара керей Қабанбайдай батыр болсын деп қойған. Бірақ әнші болғысы келеді. Нағыз қазақ. Ерасыл, қанекей. Алдыңда анаң күтіп отыр, 15 метр жерде ғана анаң күтіп отыр. Міне, Айнұр анасын көріп отырмыз. Ал Ерасыл, қанекей, барын сала ғой, алға қарай ұмтыла ғой. Уақытың жеткілікті, қашықтықта ондай алыс емес. Ендеше неге жеңбеске? Ерасылға өзінің ешігін ақталған сияқты жоқ, міне. Ой, есік алынға шығып қайтайын серуендеп деп қазір Ерасыл алға қарай ұмтылып жатыр, есік алдына қарай шықпақша. Әлде осы жерде жата берем екен, қалай болар екен қазір көреміз. Міне күшік пен күшік ойнап жүр. Пойызда пілде барлығыда қазір Ерасылдың көңілін өздеріне аударады. Міне анасы қазір. Анасы мәреде күтуде. Міне күшіктің биін көріп отырмыз. Бәрекелді, міне. Тең жарты уақытымыз өткеннен кейін Ерасыл алға қарай алғашқы қадамдарын басты. Жоқ, тағы да ойланып қалды. Не істесем болады? Мен не істесем болады қазір? Алға қарай жүрейін бе, әлде деп қазір ойланып тұр. Ерасылдың бұл қылығына анасы күледі. Ерасыл жүрер мекен, бірақ уақытымыз аяғына тақап қалды. Санаулы секундтар қалды қазір. Ой-ой-ой-ой-ой, уақытымыз жеткіліксіз ау. 4, 3, 2, 1, ойын аяқталды. Бірінші кезеңнің нүктесін қоятын Ерасыл жеңіске жетер деп барлығымыз үміттендік. Бірақ Ерасыл жеңістерін алда. Зере Нұрғали дүниеге келгеніне 360 күн,
Зеренің атын қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың әжесі Зередей ақылды, сабырлы болсын деп қойған. Табанды қыз. Ал Зеретай, алға қарай ұмтылы, банаңа қарай жүре ғой. Қане, бізде 2 минут уақыт берілген жоқ, жылауға болмай, Зере, бұл ойын ғой. Ал Айжан анасы қазір барынша еркелетеді. Еркетайым дейді. Ой, Зере, Зере қазір жүгіре басы алға қарай ұмтылды, ойын шарты бұзылды. Бұл жерде тәй-тәйлап еңбек кеп жүру керек. Ал Зере болса, жаяу ұлады баяқпенен өз анасына жетіп алды. Жеңіске жетті, бірақ бұл саналмайды, өйткені ойын шарты бұзылды. Ай-ай-ай, өкінішті. Әзір ұстап аламын. Ұстай алмайсың, әке, ұстай алмайсың. Әзір ұстап аламын сені. Дәл осы шытырманның ішінде, достар, дәл осындай жарыс болады. Абайла қызым, ол жерде су бар, мұздай су, әкелерге арналған. Егер де балалар жеңіліп қалатын болса, әкелері, аталары, ағалары мұздай судың астында қалады. Ал сіздер көре беріңіздер, мен қызыма қуып жетейін. Кеттік. Қайдасың қызым? Біле, ұстап алмай сені. Екінші кезеңнің шарттары. Балалар сүйретке шарбамен немесе ойыншық машинамен шытырманның ішімен жүгіріп өтуі керек. Балақайлардың көлігі шытырман жиегіне тисе, сондай-ақ анасы оған қолымен көмектессе, ереже бұзылады. Ал ереже бұзылса, қауіпті аймақта отырған әкесінің, ағасының немесе атасының үстіне су құйылады. Аяла Серғали, жасы бір жарымда. Жүгіргенде алдына жан салмай, бірақ бір нәрсе ұнамай қалса, райынан қайтару қиын. Өте сыпайы қыз. Аяла, кеттік ендеше. Екінші кезеңіміз басталды. Ал Аяла ештеңені түсінбей отыр. Ойын басталып кетті, уақыт та кетті. Ендеше әкеңді судан құтқару үшін қазір 120 секундтың ішінде осы шытырманның ішімен жиегіне тимей анаңның көмегінсіз жетуің керек. Сонда ғана әкең судан құтқарылады. Қауіпті аймақта қазір әкесі күтуде, әкесіне қол бұлғайды. Сәлем әке, қазір барамын дейді. Әлі де болса қол бұлғайды. Бірақ Аяла бұлай тұра беруге болмайды. Аяла өте ерке қыз. Тек аяла мені, бағала мені деп жүретін. Аяла, барлығының оған көңіл бөлгенін қалай дәрине, қол бұлғайды бәріне. Ал аяла кеттігенде ше, қоянның бейін қызықтап тұр қазір аяла. Ал анасының артына неретін болса, қазір жеңіске жетуге болады. Бірақ уақыттың тең жартысы өтіп кетті. Шытырманның ішімен міне аяла жақсылап қадам басып келеді. Шетіне жиегіне тиіп кеткен үшін әкесіне қазір суды төбесіне сәл болса да тамшылатып құйып қойды қазір. Егер де уақытымыз өтіп кететін болса, осы бір шелек су басына бірақ құйылады. Одан құтқаратын тек қана аяланың өзі. Ал аяла, міне жанкүйерлерің қаншама, барлығы да сені қолдап шақырады. Міне жақсы келе жатыр. Соңғы бұрылыс қалды қазір, шытырманның соңғы бұрылысы. Аяла тағы да жиекке сүйкеніп өтті. Бұл үшін су құйып бар ма екен? Міне айтып ауыз жиғанша су да құйылды. Міне аяла, соңғы секундтар жоқ, үлгермеді. Аялаға бар үмітті артып едік. Ай, міне әкесі қазір аялаға ренжиді. Айдана Марат, жасы бір жарымда. Ағасын жақсы көреді, кәмпит жемейді, әдемілікке құмар, жайдары қыз. Ал Айдана, бар үміт өзіңде? Қане, алға қарай ұмтылар мекенсің? Қауіпті аймақта отырған ағаңды судан құтқарар мекенсің? Көреміз қазір. Айдана, қоянға маған тиіспе дейді.
Айдананың қазір ұйқысы қанбай қалған сияқты, өйткені ойы он жақта тұр қазір. Ол басты мақсатты қазір елеп ескеріп тұрған жоқ. Оның бар мақсаты шытырманның жиегіне тимей қауіпті аймақтарға ағасын судан құтқару еді, бірақ Айдана оны ойлап отырған жоқ. Қазір Айдананың көңіл күйі жоқ, ол жылап отыр. Маған тимеңдер, маған ешқайсын тимеңдер. Мен осы жерде отырам, кішкене қалғып алғым келіп тұр, ұйқым келіп тұр дейді. Қазір Айдана жылап отыр. Біздің тең жарты уақытымыз өтіп кетті. Қазір ағасы шақырады, әрине ағасына да бұл ойыннан құрғақ шығу керек. Ал Айдана болса ағасын құтқару жолында ешқандай да қадам баспай тұр алға қарай. Айдана, қоян кет, қоян, тиіспе дедім ғой саған, тиіспе деп жылап отыр. Қоян жатырқайды, қоян бірақ көңілді билеп отыр, еркелетіп отыр. Ай, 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 ай. Әлі де бірде бір қадам жасамады алға қарай. Міне, анасы көмектескен үшін ағасының үстіне су құйылды. Бұл олма, қазір одан да көп құйылады, себебі уақыт өтіп кетті. Өкінішке орай Айдана жеңіске жетпеді. Әмірхан Бүркітбай жасы екіде, бұйрық бергенді жақсы көреді. Үйде тек анасына бағынады. Үнемі досыз деп тұрады. Ал Әмірхан міне қазір өзіне көлікті таңдапты. Қане, Әмірханның жүрісі жаман емес, бастала салысымен алға қарай ұмтылды. Бастала салысымен шытырманның жиегіне тиіп ойын шартын бұзып үлгерді. Сол үшінде қазір міне тағы да шытырманға кетіп қалған үшін, ойын шарты бұзылған үшін әкесінің басына су құйылды. Әмірхан міне керісінше жаяу жүгіріп кетті, көлігі бөлек қалды. Есікті жабыңдар, біз ойнамаймыз деп шештік дейді қазір Әмірхан. Әмірхан, бірақ ойналымыз керек. Біздің тең жарты уақытымыз өтіп кетті. Қазір қауіпті аймақта әкең шақыруда. Оған жаяу емес, оған көлікпен бару керек. Міне көлікті қайтадан қолына алды. Жоқ, көлікті тастай салысымен жаяу барам дейді. Міне жаяу кетіп барады. Бірақ анасы көмектескен үшін тағы да су болды. Дәл бұлай жүре беретін болса, қазір үлгермейтін түрі бар. Уақытта жылжып өтіп жатыр. Міне көрермендер шақырады Әмірханды. Әмірхан бірақ өзі ойыншықпен ойнап кетті, сол үшін уақытта өтті. Әкесінің үстіне су құйылды. Өкінішке орай 2 минут Әмірханға жетпеді. Әлинұр Саюхан дүниеге бір жыл жеті ай бұрын келген. Үйдегілеріне талапшыл, сонысына қарап әкім болама дейді. Әділетті төре. Ал Әлинұр, қанекей, ойынның қандай болатынын барлығына көрсете ғой. Қандай керемет әртістей болып киініп алған. Міне анасы бастала салысымен көлігін ұстаған үшін әкесінің басына су құйылды қазір. Анасының артынан еріп қазір мәреге қарай жетсе, 120 секундтың ішінде жетсе деп барлығымызда тілеулес болып отырмыз. Ай, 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 тағы да міне жиегіне тиіп кетті, сол үшін тағы да су болды әкесі. Әлинұрдың жүрісі жаман емес, киімі де қандай керемет. Әлинұр бейне бір әртіс сияқты, халық әртісі болатын жігіт сияқты болашақта. Бірақ оның тілеуі әртіс болу емес, оның тілеуі әкім болу екен. Әкім болар ме екенсің елін сыйлайтын? Қанекей, міне жеңіске жетер ме екен қазір Әлинұр? Соңғы қадамдар уақытта жеткілікті.
Бірақ Алинур бас тартады, жеңіске жетуден бас тартып тұр қазір. Көрейік, міне қызықтың көкесі Мәриге. Екі адам қалғанда анасын құшақтап жылап жерді. Бұндай жеңіске жетуге өзін дайын емес деп санайды сияқты Алинур. Ал уақыт болса өтіп жатыр. Алинур, екі ғана қадам жасасаң болды, жеңіске жетер едім ғой. Ай, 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 өкінішті! Өкінішті! Әкесі ұлын жеңіске жетті деп сеніммен қарап отыр еді. Жоқ, ұлы бас тартты. Қызым, мынаның аты фитбол деп аталады. Яғни балақайлар осының үстіне отырып, секіріп, жүгіріп, жарысады. Иә? Білесің бе оны? Иә, білем. Онда көрсет маған. Қалай? Иә, осылай бір-бірімізді қуамыз, иә? Дұрыс. Көрейік. Қалай болады екен? О! Фитбол. Секретін шар. Бұл жолы үшінші кезең ерекше. Балақайларға әр айналымда әр түрлі реквизит беріледі. Фитбол – машина немесе өздігінен жүретін арба. Ал мәреде оларды тіпті басқа жарыс түрі күтіп тұр. Алихан Тайбол, Фердаус Бақытжанұлы, Тамирис Әлімбаева. Ал ендеше үшінші кезеңіміз басталды. Біздің шабандоздар фитболдың үстінде мініп алып шауып келеді қазір. Міне алда Алиханды көріп отырмыз. Ізінше Фердаус пен Тамирис келе жатыр. Алихан міне алға суырылып шықты. Қандай бәрекелді, бәрекелді, қандай мықты Алихан. Атқа шауып үйреніп қалған ғой. Кедергіден де оп-оңай өте шықты. Мәреге жетті. Алиханды құттықтаймыз. Бәрекелді Алихан. Ал оның артынша бізде кім келеді екен? Тамирис әлде Фердаус? Қандай керемет есімдер Фердаус және Тамирис. Біздің елдің болашақтары осылар. Фердаус біне екінші болып мәреден өтті. Ал Тамирис болса екі жігітке ренішін білдіріп отыр қазір. Ой, сендер көмектесем не десем, джентльмен болама десем, сендер ой, қойыңдар шығыңдар деп ренжіп отыр қазір. Тамирис қазір фитболдың үстіне мініп алып отыр. Алға қарай ұмтылуға ешқандай талпынбайды. Міне фитболды көтеріп өте салды. Бұл ойында Алихан жеңіске жетті. Келесі айналымға өткен Алиханды біз құттықтаймыз. Бәрекелді. Толғанай Жайлауғали, Амина Жақсыбек, Әсия Олжасқызы. Міне қыздар көлікті таңдаған екен. Қыздардан құралған үштіктің қайсысы қазір мәреге бірінші болып жетеді? Міне Толғанай бірден алға суырылып шықты. Ал біздің қыздарымыз болса фитболға соғылып жүр. Толғанай бәрекелді, міне мәреден бірінші болып жетеді. Екінші болып кім өтер екен? Қане, күтейік қызарды. Міне жанкүйерлерін көріп отырмыз. Жігіттер қолға, міне Әмина екінші болып өтті. Бәрекелді. Ал үшінші болып Әсия қазір асықпай мәреден өтеді. Асықпай жүріп анық басатын осындай. Бірінші орында Толғанай алды. Сондықтан да келесі айналымға Толғанай өтті. Құттықтаймыз. Димаш Исатай, Әбілмансұр Нұрбай, Айзере Олжасқызы. Үшінші кезеңіміздің үшінші айналма. Бұл айналма кім отыр? Ай-ай-ай! Димаш ойын басталған салысымен аттан ұлады. Қазір кім өтер екен? Міне Айзере алға ұмтылыпты. Екі жігітті атқа қалдырып, Айзере міне кедергіден өтті. Міне бәрекелді, Айзерені құттықтаймыз. Айзере екі бірдей жігітті шаңғаптырып қазір мәреден өтті. Ал Димаш болса жығылып қалғаннан кейін ары қарай ойынды жалғастыруы қиын болып тұрған сияқты қазір. Ал екінші болып Әбілмансұр өтті. Димаш қазір аузы күйген үрімшек деп қазір асықпай бір рет құлап қалғаннан кейін асықпай келе жатыр. Димаш, жарайсың, жасымай мәреден өткеніңе.
рахмет. Ал женске жеткен Айзерені құтықтаймыз. Қортын дайналында күтеміз. Қортынды ойында кім жеңеді? Сол үшінші кезеңнің жеңімпазы міне. Бірден Әлихан алға ұмтылды. Әлиханның көлігі турбо ғой деймін. Соған қарағанда керемет жүріп өтті міне. Бәрекелді Әлихан! Ал екінші болып Айзер өтті. Әлиханды құттықтаймыз. Үшінші кезеңнің жеңімпазы Әлихан. Ал Толғанай болса өзінің қарсыластарынан қазір кедергіде қалып қойған екен. Кедергіден қалай өтеді? Қалай өтеді? Көлікті сүйретті өтуге болады бұл кедергіден. Әлиханның шабысы қандай болды жаңа. Көрдік барлығымыз спорттық көлікке отырып алған сияқты зуу өтіп. Бірден мәреге жетті. Міне Әлиханның ерлігін көріп отырмыз қазір. Қандай джентльмен кедергіден өткізді. Бәрекелді Әлихан. Әлихан жақсы ойыншы ғана емес, жақсы адам екенін де дәлелдеді. Құттықтаймыз. Бәрекелді. Менің балам бүгін жеңіске, жетті. Өзі сондай алғыр бала, епті бала. Бүгін жеңіске жеткеніне қуанып тұрмыз. Балам да қуанышында шек жоқ, мен де қуанышында шек жоқ. Сіздердің ұжымдарыңызға көп-көп рахмет, мыңда бір алғыс. Осындай жақсы бағдарлама құрастырғандарыңызға, бәріне осындай сіздердің қажырлы еңбектеріңізге рахмет, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Тәте шоу сіздерге рахмет. Әкемнің қаса кием. Қызым, стилист апай айтқан күні. Мүмкін келесі ойында кетін шығарсың. Тезірек болса ғой. Айтпа, қызым. Келесі ойын тездетіп келіп, біз өздеріңізбен қайта қауышамыз. Ал әзірге сау болыңдар! Келіңдер алаңға Балақайлар жиналып қалған ба Асыр сайлып ойнаңдар жарасып Тәйтай басып жетіңдер арманға Атасының жап-жарық жолдызы